Баршаңызға сәлем, менің есімім Фариза, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен бірге осындай өте нәзік, дәмді тауық пен плавленый сыр қосылған өте нәзік суп дайындап көрейік. Егер видео ұнаса, каналыма жазылмаған болсаңыз, каналыма жазылып, лайк басып, достарыңызбен бөлісіп қоюды ұмытпаңыздар. Ең алдымен тауықтың сүбесін осылай торт-бұрыштап турап алдым. Картоп турап алдым, бір келкі қылып. Одан кейін пияз бен сәбізді де төрт бұрыштылап турап алдым. Және бізге кішкене 50 грамм вермишель кетеді. Кәдімгі паутинка деп айтамыз ғой, сол паутинка вермишель. Және зеленнен мен укроп пен петрушканы қолдандым. Және кішкене 3 бас чеснок кетеді. Неге сары майымыз бен сұйық майымызды араластырып құйып аламыз. Кішкене қызғаннан кейін барып, ең бірінші сәбізімізді саламыз. Өйткені сәбіздің сарғыш, әдемі бояуы майға шығу керек. Ол суптың барлық граммаждарын описание бөлімінен таба аласыздар. Пиязымызды салып қуырамыз. Бір жарты минуттай қуырғаннан кейін өздеріңіз көріп отырғандай қазанның бір жағына жинап қойып, тауығымызды саламыз. Өйткені тауық езіліп кетпеу үшін бір жағына қатты майды қысытып алып, сол жағына салған дұрыс. Мінекей көріп отырғандарыңыздай әдемі қылып қуырып аласыздар. Осы супты дәл осы рецептпен жасап көруге кеңес беремін. Өте дәмді, нәзік болып шығады. Отбасыларыңызда барлық жақындарыңызға ұнайтынына сенімдімін. Өздеріңіз байқағандарыңыздай зеленнен мен кішкене арт жағын, қаттырақ жағын осы бірге қуырып аламын, ал жұмсақ жағын уже дайын супқа салатын боламын. Өздеріңізге ұнайтын дәмдеуіштеріңізді саласыздар. Мен сол қара бұрыш, тұз, кішкене ашты бұрыш, тауық дәмдеуішін салдым. Әдетте мен міндетті түрде қуырып жатқан кезде осылай примерно жобалап салып аламын да, одан кейін дайын болған супты көріп, дәмін жетпей тұрған тұзы болса, жетпей тұрған чесноғы болса, артынан добавить етеміз дейді ғой, сол кезде барып салған дұрыс. Және 2 литр су құямыз. Суымыз ыстық немесе қайнап тұрған болған дұрыс. Неге картопымыз пісе берген кезде вермишелімізді саламыз. Бұл суптың құрамындағы ең негізгі нәрсе бұл плавленый сыр, әрине. Мен осындай сливочный дейді, 100 грамм екен, бір упаковкасында. Хохландтық екен. Мен 1,5 пачкасын алдым, яғни 150 грамм. Неге сырымызды ашып, осындай шұңқыр ыдысқа салып алдым да, кішкене 1-2 шөміш сорпасынан құйып, бөлек езіп аламыз. Қамық-қамық болып, сорпаның ішінде сыр ерімей қалмау үшін вилкамен осылай ыстық сорпада жақсылап кішкене езіп алған дұрыс. Неге езіп, енді қайнап тұрған сорпаның үстіне құямыз. Неге иісі бұрқыраған, әдемі, дәмді сорпамыз дайын болды. Міндетті түрде дайындап көруге кеңес беремін. Өте дәмді сорпа. Видеоның соңына дейін қарағаныңызға рахмет. Каналыма тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Қош сау болыңыздар.